16 шағын аудандағы керемет тұрғын үй кешенінің атына заты сай болмай тұр. Тұрғындар баспаналарына қоныстанғаннан бері электр энергиясынан қиындық көріп келеді. Жарық жиі сөнеді, газда тартылмаған, мектеп пен жол мәселесі тағы бар. Амалдары таусылған ақтаулықтар осыны айтып редакциямызға хабарласты. Тараптарды тыңдап қайтқан әріптесімнің бейнематериалында. Керемет тұрғын үй кешенінде 2 жылдан бері жарық жиі сөнеді. Мұндағы 9 үйдің электр желісі бір қондырғыға қосылған. Сол себепті ол шамадан тыс жүктемеге шыдамайды. Қайта-қайта үзіле беретін электр қуаты тұрғындардың дегбірін қашырды. Бәрі плиткімен тоқпын, атапленіне бізде насос бәрі тоқпын жасайды. Свет сөніп қалғанда үй тоқтақ болды деуге болады. Қазір қыстың кезінде атапленіне тұрып қалады, тамақ пісіретін жоқ. Лифт тұрып қалады, бәрі тоқпын жасайтын болғасы, сонда бізге қиыншылықтар туғызып тұр. Кереметтегілер бұл мәселені мердігер мекеме мамандарына айтудан шаршаған, әкімдіктің де табалдырығын тоздырған, бірақ одан еш нәтиже жоқ дейді олар. Сөйт ұшып қалса, ешкімге айта алмаймыз, АОС-тің балансынан өтпегендіктен АОС оны обслуживание жасай алмай отыр. Енді алдында АОС-тың балансына уақытша деп өткіздікте, енді АОС тек қана трансформаторға жауап береді. Бізге үйге келе жатқан токты, токтың жүйесі біздің счетчикке дейінгісін, оны АОС жауап бермейді. Халықтың мойнына болып тұр. Сол өте қиын болып тұр. Өзіміз светтің лабораториясын шақыртып, оны жөндеуін өз осы үш том болып өз қаражатымызға жасап жатыр. Жағдайдың анығын білмекке құрылыстаушыларға хабарластық. Алайда Қазелетстрой мекемесінің өкілі тұтқасын көтермеді. Қалалық құрылыс бөлімінің сектор меңгерушісі болса, бұл мәселеге былай деп жауап берді. Құрылыс жұмыстары әлі аяқталған жоқ. 16 шағын ауданда 9 желісімен қамтамасыз ету бойынша нысан толықтай Ақтау қалалық электр желінің басқармасына беру үшін нысан толықтай құрылыс жұмыстары біту керек. Содан кейін барып беріледі. Сол тоқ мәселесін шешу үшін біздер қазір 9 трансформатор, сосын бір дана тарату подстанциясын салдық. Енді арал қалып тұрған жұмысы араларындағы электр кабель желілерінің қосылуларға қалып тұр. Ол осы екінші жобаны күтіп тұр. Ол шамамен осы наурыз айларында, ақпан айларында экспертизаға кіреді. Сол кезде ол мәселесін шешіледі, тоқ мәселесі. Сондай ақ әкімдік маманы көп қабатты үйге сыртқы газ құбырының жүргізілгенін, тек жауапты мекеменің рұқсаты арқылы көгілдір отынға қол жеткізуге болатынын алға тартты. Газ құбырының ішкі құрылысы жыл соңына дейін аяқталады деп жоспарланғанын айтты. Ал мектеп пен жол салу жобасы жасақталып жатыр. Қаражат бөлінсе, биыл тиісті жұмыстар басталуы мүмкін. Мөлдір Батырбай, Саламат Қайыпов, жаңалықтар.